Ел жаңалықтарына оралсақ, Маңғыстау облысының тұрғындары жаппай бұқаралық спортпен шұғылданып жатыр. Биыл салауатты өмір салтын ұстанушыларға таратағы 13 мың адамға толыққан. Бұған теңіз жағалауында үй аулалары мен көшелерде ойын жаттығу алаңдарының көптеп салынуы оң ықпал етіп отыр. Жалпы өңірде 804 спорт нысаны бар. Оның көбінде үйірмелер тегін. Победила команда Маскута. Жыл басында Ақтауда біздің аула чемпиондар атты әлеуметтік жоба қолға алынды. Оған аймақ бойынша 65 аула клубы қамтылды. Оның 24-ті облыс орталығында, қалғаны Мұнайлы ауданы мен Жаңаөзенде орналасқан. Ашық ауда футбол, волейбол және баскетболдан жаттығулар тегін жүреді. Бапкерлері зейнет жастағы азаматтар. Өте керемет тренер. Ол бізді көп затпен үйретеді. Мысалы, ұстауға, лақтыруға, және де волейболға. Мальчики с девочками уже не боятся в одной команде играть. Ұлдар мен қыздар басында бөлек команда болып жаттығатын. Қазір араласып футбол, баскетбол ойнайды. Ата-аналарын кешкілік қолы боста осында келуге шақырамын. Ал Жетібай ауылдық спорт кешенінде тегін жаттығатын жеткіншектері бірінен соң бірі спорт шебері атанып жүр. Былтырдан бері Қарақия ауданында тайквондо үйірмесінен 2 спорт шебері мен 9 үміткер шықты. Осы Жетібайымның ауылының атын шығару ең басты мақсатым. Мен ағайым өте жақсы адам. Қатал болатын жерінде қатал болады, жұмсақ болу керек жерінде жұмсақ болады. Мотивацияны өте қатты күшті береді. Маңғыстауда биыл салауатты өмір салтын ұстанатын адам саны 207500-ге жетті. Бұл аймақ тұрғындарының 36.8%-ын құрайды. Біздің ауланың чемпиондар жобасына балалар жасөспірімдер спорт мектептерінің сонымен қатар нысандардың салынуына байланысты халық санының спортпен шұғылдануына көбеюі осыған септігі тиіп тұр. Жалпы ауылдық жерлерде де 128 мың халыққа спортпен шұғылданады. Соның ішінде биылғы жылы біз ауылдық жерде бір спорт кешені мен 2 спорт залы салынды. Сонымен қатар 13-ке жуық спорт алаңдары салынды. 56 спорт түрі мен 249 спорт секциясын ашылып, жұмыстар жүргізіліп басталды. Келер 4 жылда облыс бойынша 100 спорт алаңы, 10 дене шынықтыру залы мен 4 спорт ғимараты салынады. Сәйкесінше, бұқаралық спорт түрлерімен шұғылданатын халық санын 50%-ке жеткізу күн тәртібінде тұр. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24.